Елбасы жарлығына сай 1993 жылдың 2 сәуірінен бастап Қазақстандық теңіз флоты үшін жаңғыру кезеңі басталды. Бұл қорғаныс саласындағы күш құрылымды құрудағы жетістіктің бірі болды. Осылайша тәуелсіздік алғалы 25 жыл ішінде әскери теңіз күштері талай белесті бағындырды. Бастапқыда шетелден келген катерлерді қазір толық отандық зауыт құрастырған кемелер алмастырып, шекара күзетінде тоқтаусыз қызмет етуде. У тебя что, день рождения скоро, да? Да, вот через 10 дней. Мы... Через 10 дней? Да, 25 лет? Да ты что? О, юбилей. Слушай, этот в год независимости, да, 25 лет? Да. Каждый год у тебя твои юбилейные, да, совпадать будут с юбилеем страны, да? Ну, слушай, давай, поздравляю. Тәуелсіздіктің төл құртасы Таңғат Жәлел келері мүшел жасын теңізде қарсы алмақ. Жастығына қарамастан жауынгерлік ұжым арасында сыйлы. Теңіз офицері халықаралық келісімшарт негізінде Озық теңіз институтында білімін шыңдаған. Теңізді мен қалаған жоқ, теңіз мені қалады. Мен өкінбеймін, бұл әскер теңіз күштеріне түскеніне. Мен қуанамын. Біздің мақсатымыз әскер теңіз күштерінің имиджін және қарулы күштерінің имиджін көтеруге. Арасында да Қазақстанның теңіз күштерінің бүгінгі әлеуеті жойқын. Кезінде шағын құраммен қызмет өтілін бастаған вице-адмирал қазіргі таңдағы еліміздің әскери флотын өзгелермен тең санайды. Сегодня наши военнослужащие әскери теңіз күштеріміз қысқа уақытта айтулы табысқа жетті. Теңізшілеріміз әлемдегі сұранысы жоғары әскери катерлерде борышын өтеуде. Елбасы қамқорлығының арқасында кемелерді жанар жағармай, оқ-дәрі, басқа да керек жарақпен қамту мәселелері толық шешілді. Теңізшілер жауынгерлік күзетте кездесер қиындықтарға төтеп беруге дайын. Олар арнайы оқу орталығында жаттығудан өтіп, біліктілігін шыңдаған. Уровень подготовки увеличился, потому оқу-жаттығу орталығы пайда болғалы жағдай түбегейлі өзгерді. Теңізшілер әзірлік курсынан соң кемеге тас түйін дайындықпен барады. Офицерлер берілген тапсырманы мүлтіксіз орындауда. Теңізшілер бүгінде теңізде ғана емес, су астында да әскери ұтқыр қимылға ие. Жуырда жасақталған сүңгуірлер ротасы отандық құралдармен жабдықталған. Оларға жүктелген міндет кеме түбін зерттеп, жөндеу жұмыстарын жүргізу. Қажет болған жағдайда диверсиялық тапсырмаларды да орындайды. Так нормально? Ел президенті жоғары бас қолбасшы Нұрсұлтан Назарбаевтың Каспий бейбітшілік теңізі болу керек деген мәлімдемесі теңізшілер үшін бас тұран. Сондықтан жылда қорғаныс және ұрыс қабілетін арттырып, одақтас елдермен өзірі әрекеттесікті жандандырып келеді. Талғат Исламұлы, Ринат Дүстәлиев, Сұңғат Төлеубаев, 24 KZ, Маңғыстау облысынан.